Швецияда қазақ кино тасмаларының фестивалі өтті. Шетелді көрермандардың назарына қазақстанды киноиндустрияның дәреметін көрсеткен түрді жанрдағы 8 шығарма тартуланды. Арасында еларалық сыйлықтардың иелері аталған белгілі тасмалар да бар. Бұл «Мұзбалақ» анимациялық фильмі Ерлан Нұрмұхаметовтың «Жаңғақтар» шығармасы, Ақан Сатаевтың «Енеге алып барған жол» тасмасы. Стокгольмдағы фестивальді Шакен Айманов атындағы Қазақфильм киностудиясынан өлкенің мәдениет және спорт министрлігінен және Швециядағы елшіліктің қолдауы менен Швециядағы Қазақстан жаштарының бірікмесі ұйыштырды. Ошондой эле фестиваль конуктору Қазақстанның көркөм табиятынын фото сүрөттөрү, Қазақтын улуттук кийимдери сунушталган көргөзмөгө да күбө болушту.